Assalomu alaykum bawurlar. Bilib jüremge jazylyňyzlar, bilib jüremge jazylyw üçin osy jerde podpisatsiýa bar videonyň astynda. Kyzyl bolup durady. Sizlerde osylay bolup duruw gerek. Ýani podpisatsiýa etseňiz, osylay podpisatsiýa bolup gidedi. Like bassaňyzlar, siz meniň eňbegimde bagalaganyňyz. Videonyň sapasy öte naşar bolsa, jogarga 3 nükdege basamyz. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны тандаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны тандайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Әрине барлық емес, өзіңізге қызықты видеоны қарап шықсаңыз болды. Мысалы, телефоннан резюме жазуға болады, сонда да қарауға болады. Телефонға фотомонтаждайтын программа қызық болса, осыны көруге болады. Қазір подкаст деген атақты болып жатыр, осыны да көруге болады. Сергек камера қай жерде орналасқан білгіңіз келсе, осы видеоны көруге болады. ЭЦП не екенін білмесеңіз, осы видеода толығырақ айтып кеткенмін. Instagram'da настройка кіру үшін мына ең басты бетке басасыздар өздеріңіздің және өшірге басасыздар немесе ақсырып жіберуге болады. Одан кейін біздің настройкамызға кіреміз. Мына настройка. Конфиденциальность дегенге кіреміз. Одан кейін история деген бар. Историядан төменге түсеміз. Сіз история салғанда мына жоғары жағында ответить деген бар. Мына жоғары жағында осы жерде ответить деген тұрады. Қазір мысал ретінде көрсетіп жіберемін. Мысалы, Мереке бауырымның мен Өшерден оған ответить ете алам. Соны алып тастауға болады. Міне, разрешить. Бәрі сізге жаза алатын қылдыруға болады. Немесе сіз кімге жазыдыңыз, солар ответить ете алады. Мен выключить еттім. Яғни, артық сұрақ қоймау үшін өзіме осылай ыңғайлы болды. Кезінде менде все деп тұрды. Міне, мысалы болса адамда ответить деген жоқ. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен. Біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің Инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бері не бәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын. Сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Поисикке асан, төменгі пробел, истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Instagram арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.